2010 жылы Болашақ бағдарламасымен ақпараттық жүйелеріне Англия, Лондонға оқуға түсіп, 2014-те бітіріп, осы жерге келіп, информатика пәнінің мұғалімі болып жұмыс істеймін. Негізінде мен жас кезімде Қазақстанды қатты сағынатын. Әр каникул сайын басқа балалар басқа жаққа, шетелге барып демалатын болса, мен әрқашан ауылға қайтамын. Оқушылар негізі біледі, көреді, сезеді, кім өз жұмысын жақсы көретін, жақсы көрмейтін. Ең біріншісі, басты планым — оқушыларды компьютер не екенін, кім екенін түсіндіріп, сауаттылығын алу. Қазірше мен айта аламын, оқушылар компьютер не екенін біледі, өмірлеріне керекті операцияларды жасай алады.